қайырлы күн құрметті оқырмандар жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар бірінші күн. ұйықтар алдында таза ауа жұтіп тынысымды кеңітіп қайту үшін аулада жүріп қайтатын әдетін болатын холестериніңіз жоғары таза ауаға көп шығып серуендеуіңіз жылдам жүрсеңіз қаныңыз айналып холестеринді жағып жібереді деп дәрігер кеңес берген бір қарағанда артық салмағым да жоқ қырықтағы қылшылдаған жігітпін дәргерді тыңдап түнге қарай сенбі жексенбіде түн шыға серуен деп қайтамын алматы шипажайына келгелі де әдетімнен жаңылмадым сол түні жеделдете басып мың жарым шақырымдық нөмірі үшінші тереңкөрмен жүріп қайттым шипажайдың аспан асты бассейнінің тұсынан өтіп бара жатып Жоғардан суға секірген біреуді байқап қалдым мен үңіле қарағанша әлгі бейне суға шолп ете түсті содан құлаштап келіп жүзді дейсің мен жақындағанша басына шығып кері қарай жүзіп келе жатты түн ортасында жүзіп жүрген бұл кім бол екен а деген әуестік жеңіп жағаға барып қарап тұрдым ол жиекке келді де тағы ары қарай құлаштай жөнелді басы бір көрініп бір көрінбейді әйел екенін не еркек екенін ажырата алмадым ай толып туған түн еді нұры жерге малына төгіліп көз жетер жердегіні айқын көрсетеді суға түскен майда сәулесі толқындар арасында дірілдеп көзді арбайды жүзгіштің көк қалпағы мен құлаштаған білектерін ғана көремін бассейннің басынан аяғына барып қайтып барып қайтып құлашты ғана көз ілестірес емес ғажабы сол өзі шаршайтын түрі жоқ мынау сірә жүзуден чемпион шығар деп ойлап әлі қарап тұрмын неше мәрте әрі бері жүзгенін санамадым бір кезде барып денесін судан шығарып жиектегі басқышқа аяғын салдау. жүзу костюмінде көзінде көзілдірік басында сулық қалпақ тұла бойы тал шыбықтай қыз бала екен баспалдақтан билегендей аяғын сәнмен басып мен деп ұрған жаққа жақындады кеш жарық қарындасым дедім алды мен өзім батылданып ешкі арық қой семіз ағасы деп қазақ әзілмен жауап қайтарды күшті құлаштайды екенсіз дедім таңданысымды жасырмай суды жақсы көремін деді талай жүзгішті көріп едім Мұндай, құлаштағанды көрмеппін жүзумен айналысасыз ба чемпион емессіз бе чемпиондық не теңім жай әуес қойлық қой деді аппақ тістері ай сәулесімен шағылыса жарым түнде әуесқой қарындас не істеп жүр екен айлы түнде оңаша жүргенді жақсы көреді ол осы шипажайда демалып жатыр ма екен осында қонаққа келіп тұрады екен екінші түн кеше айдың сәулесімен байқағанмын толқынды шашы иығын жауып аяғын сәнмен басып талшыбықтай бұралып жаныма келе жатты киімін ауыстырып шыққанша күтіп тұрып жол бойы әңгімелесіп сыртқы қақпаға дейін шығарып салғанмын ғимаратқа енбеді шынында да қонақ екен есімін де сұрамаппын бүгін тағы келер келмесін білмеймін күні бойы есіме қайта қайта түсе береді күн ясына отырғаннан екі мәрте бассейн жаққа барып қайттым келіп қалады ма екен деген үмітке малданып ол келуге уәде бермесе де көңілім алаң қонақ қыз көрінбейді шипажайды қоршаған үлкен бақ тыныштыққа маужырайды қарағайдың өткір иісі еменнің қышқылтым иісі мұрын жарады шыршаның хош иісі де арасында жаныңды елітеді мен бақ аралап жүргенде терен құр бойымен біреу ана жақтан зымырап өте шықты мынау меңіреу бақ ішінде сол екеумізден басқа жан жоқ сияқты жүзгіш қарындасым келіп қалды ма деп бассейн жаққа қайта беттедім бағанағы аяқ жанымнан зу ете шықты да бассейннің кіре берісінде таяғанда жылдамдығын түсіріп аяңдап барып қақпаны ашты тұлғасын алыстан ол екенін сездім Жан таласа басып қақпаға жеттім қарындас әйелдер киімін ауыстыратын жаққа беттеді мен ерлер жағына бағыт алдым киімімді ауыстырып шықсам ол құлаштап жүзіп жүр екен жиекке барып суға бірден секірген менен ол құлашын жинап үлгере алмай шошып кетті шетке ысырылып қорқытып жібердіңіз ғой деді кешіріңіз мен де сізге ұқсап рахаттанайын дедім күнде мен жалғыз жүзуші едім деді ұнатпаған рай білдіріп жалғыздық құдайға ғана жарасқан бұдан былай екеу болып имемденеміз мына жүзу айдынын дедім батылданып ол үндемей суға қайта түсті үндемегені келіскені болар деп мен де құлаштай жөнелдім екеуміз қатарласып біраз жүздік шынымды айтсам әрең ілесіп отырдым ол маған қарайлап жылдамдығын ыңғайлағандай көрінді тіпті бағанағы терен құрда жүгіріп жүрген аяқ та осы қыз болды ғой бұл спортшы шығар әлде бір жарысқа әзірленіп жүр кім біледі деп ойлап қоямын іштей бүгін есімін сұрап керек деп шештім суға жүзіп жүріп сөйлесу мүмкін емес екен ал қыздың менімен мен сөйлесуге ырқы жоқ па әлі құлаштай жүзіп жүр неғып шаршамайтын пәле екенін мен біраз тынығайын деп жағажайға қойылған тоқыма жайма төсектердің біріне барып отырдым біраз жүзген соң ол да шаршады ма жиекке шығып сүлгісімен жолай сүртініп менің жаныма келді басындағы желім қалпағын жұлып алып қап қара жібектей шашы суси төгіліп иығын жапты аға не болды шаршадыңыз ба деді саған ілесу мүмкін емес екен бағанағы бақта бір желаяқ жүгіріп жүреді ол да сен болып шықтың спортшы шығарсың деп ойлап отырмын Жоға аға мен жай қызбын спортты жақсы көретінім рас аттыға ілесем деп жаяудың таңы айрылыпты дегендей сендей жұмбақ қызға ілесем деп масқара болып түрім отыр міне неге аға масқара еме немене әлі есіміңді сұрауға да мүмкіндік болмай жатыр емес пе дедім өкпелеген түр танытып атымды айтып танысу деген менің де ойыма келмепті сіз сұрамадыңыз ғой иә yeah, ол жағын мен айтпаппын ғой бірақ сен біресе суға түсіп кетіп біресе бақта зымырап ұстатпай кеттің ғой кешіріңіз менің есімім ару деп маған қолын созды қыз саусақтары үгіліп кететіндей нәзік екен менің атым жайсаң сіз әлі жүзесіз бе мен киімімді ауыстырайын қайтатын уақыт болды деп қалды қыз жымиып мен сен үшін жарым түнде суға түсіп жүрмін әйтпесе не болыпты дедім жын қағып не дегенді ішімнен ойлап тұрып айта салдым солай ма кешіріңіз менің күнді суға жүзуге жүгіруге мүмкіндігім болмайды сол үшін ел аяғы басылғанда осында келемін жап жас болып неғылған уақыты жоқ жан күнді шаруасы көп түн жарымына дейін жүзеді не жүгіреді сонда қай уақытта ұйықтайды екен деп ойлап орнымнан тұрдым да мен де киімімді ауыстырайын шығарып салуға болады ма дедім екеуміз қатар келе жатырмыз жүзін анықтап көргім келіп қарай беремін әй қанша жарық болғанымен қыздың жанарының нұрын көре алар емеспін байқағаным кең маңдай қыр мұрынды еріндері гүлдің күлтесіндей әдемі толық сүйіп көрсе ғой деген шайтан ой келді қалың қасты қолаң шашты сиір иегінен төмендеп ақ тамағы үлбірейді аққу мойын спорт костюмінде байқағаным сымбатында да бір мін жоқ түп түзу ұзын сирақтарын еркелей тастап менің бітпейтін сұрақтарыма әдеппен жауап беріп келе жатыр үшінші түн менің көңілімде әжептеуір алаң кірді күнді ұясына қондыра алмай уақытпен аласырып жүрмін оны қалай тез өткізудің жайын ойластыратын болдым дәрігер белгілеген барлық ем шараларды қабылдаймын телевизорға алданамын арасында кітап оқыған боламын кешкі тамаққа дейін аласырамын бұрын достармен туыстармен хабарласып сырласып қайтушы едім оны сапа тыдым есіл дертім түн ортасына ауып кетті күн ұясына жылжыған сайын алатаудың шыңдары найзаның шындай қараута көкке шаншылып көрінеді алып қалада сам жамырады таудың етегін алып жатқан алматының әйгілі апортының иісін тартатын хош иістің самалы есіп тұр аспанмен таласқан алып теректер қарағайлардың сұлбасы қарауытып бақтағы шамдар жарығын төге бастады демалушылар кешкі астан соң бала шағаларымен біраз деп тарасады Жында адам сияқты жалғыз қыдырысып жүрген мен ғана көзім ағаш ағаштың арасында жел аяғым зу етіп бір жерден шыға келсе екен деген тілеу жан зәлемді билеп алған адам баласының құпияға жұмбаққа әуес болатыны бар емес пе менің де мына түнде жүретін жұмбақ қызбен байланыс еркімді алып барады айтпесе ел атыма қанық азаматпын сүйіп алған жарым қос қанатымдай ұл қызым бар жас болса қамал бұзар қырықтың үстінде қайдан сап ете түскенін байқамай қалдым аға деп алдыма ару тұр айналайын деп қабалшықтап қалдым қуанғанымнан енді байқадым көйлек киіп алыпты бағанадан мен жүгіріп жүрген қызды іздеп тұр едім алдымнан жібек көйлегінің етегі желмен желбіреген әдемі қыз тұр ару десе ару екен саған көйлек қандай жарасады деп сезімімді сыртқа жіберіп қойдым қыз үндемей төмен қарады күндіз болса ғой мен оның жүзінің ұяттан алаулағанын көрер едім деп ойладым неге тұрмыз бүгін сен жүгірмейтін де жүзбейтін де сияқтысың ғой иә аға мен бүгін жай қыдыруға келдім бақ ішінде онда жақсы жүре ғой баста дедім екеуміз қатарласып келеміз өзі бойшаң екен ық болған соң ба керемет бір хош иіс келіп жанымды ел жіретті. мен оған әдеттегідей әйтеуір бір сұрақ қоямын ол жан тәнмен ықыластана жауап береді арасында ақтарыла күліп те алады шашын сілке қарағанда аппақ жүзі айға шағылысқандай жарқ етеді күлгенде аппақ түстері гауһардай жарт ете түсті әр қимылында хош иіс келіп мені баурап мас етеді әсіресе таңданғаным білмейтіні жоқ сұрағым қай салаға бастаса да жалғастырып тереңдете айта жөнеледі әлемнің бірнеше тілін білетінін де байқадым әсіресе ана тілінде жаттық майда сөйлейді ауыз әдебиетінен әлем әдебиетіне дейін хабардар дүниенің барлық бұрышын шарлап шыққандай қай ел қай жер қай жер керемет болмасын қолмен қойғандай бейнелеп береді сол жерде жүргендей боласың спорт тақырыбына алдына жан салмайтын бұл қандай білім алған деп таңданамын іштей ару сен маста жүрсің бе қай жерде оқисың дедім сұрамауға шыдамым жетпей мен мұхиттың арғы жағында білім алып жатырмын аға деді ашып айтып өзіңіз туралы да айтсаңызшы аға дедім менің өмірім сондайлық қызық емес бүгінгі жастарға неге әркімнің өз дәуірі болады ғой сіздердің дәуірлеріңіздің өз қысықтары бар дегенде әкесіндей мені таң қалдырды. менің де дәуренім бар ол өтіп бара жатқан жоқ па деп іштей тіксініп қалдым сонда да сыр бермей иә дәуреніме өкпем жоқ дедім сеніммен егер өмірге қайта келсеңіз қалай өмір сүрер едіңіз бәрі қалай болады солай қалдырар едім тек саған жас кезімде бірден кездесер едім дедім бұл шыным еді осыншама көркем инабатты терең білімді ару десе ару маған неге жігіт кезімде кезеспеді деп бірнеше минут бұрын ғана ойлап іштей өкінген едім аға қақпадан шықсақ анда үлкен амбалдақ бар жүріңіз сонда қыдырайық деді е күнде осы маңда апорт иса алып кетеді содан екен ғой деп арудың қолынан ұстап жетелей жөнелдім шіркін алматының алмасы асқар алатаудың етегін көктемде аппақ гүлдермен жайнатып аймақты хош иіспен елітіп күзге ала қызыл жемісіңмен дәмін татқанның таңдайына кетіп бара жатасың жанымда алматының алмасын жеп өскен алатау аруы көңілім тасып келемін ару мен саған бір ән салып берейін деп Аққанның ақанның сырым бетін бастап жібердім шипажайдың бағы емес мұндай ешкім жоғы белгілі баяу бас мен көтере көтере даусымды аспандаттым ауылым қонған сырым бет саласынан ау болдым қашық ғашық қар баласына бидайыққа лайық қарағымай. бөктеріге қор болып барасың ба қарында сау, енді есен болай деп аңырата жөнелдім ару ұйып тыңдап қалды ай астында алмалы бақта екеуміз ғана басқа бір әлемде жүргендеймін мұндай да керемет болады екен ау менің жастық шағым қайта оралды ма бірер сәтке мен де сізге сол заманның бір әнін салып берейін деп ару ала қоңырды сызылта бастады отырсам ақбоз үйде мәслихатпен қалқанның қос жанарын сүзілдіріп дейді ғой мен арумен солай отырсам ғой қос жанарының нұрын көре алмай жүрмін ғой түннің жұмбақ аруымен кездесіп деп қиялдап кеттім есімді қыздың аға сіз осы әннің кімге арналғанын білесіз бе деді халық әні ғой сен сияқты бір сұлуға арналған шығар дедім шынында ән тарихынан бейхабар жоқ едім жоқ бұрын мұны халық әні деп шырқап жүрген ал тәуелсіздіктен кейін ғана бұл сегіз серінікі екені дәлелденді оның шын аты қанапия екен кеңес кезінде оның атын ауызға алғызбаған тек сегіз сері деп қана жұрт естіген ол орыстарға қарсы адам болған өзі патша жаманында әскери білім алған орыс армиясының офицері болыпты губернатордың тапсырысын орындамай қарсы шығып көтерілістер ұйымдастырып ел аралап қашып жүргенде осы жетісу өлкесіне келіпті хан тәңірінің бауырын мекендеген албан тайпасының жәмилә деген қызына ғашық болып осы ала қоңырда арнаған екен деп әннің тарихын айтып берді айналайын ау осы сенің білмейтінің бар ма дедім де оның зердесі мен зейініне ризашылықпен алмалы бақта көп сырласып қолынан жетектеп күнде кететін қақпасына дейін шығарып салдым үйіңе дейін жеткізіп салайын десем болмайды аға мен қорықпаймын маған ешкім тиіспейді дейді ару сол үшінші түні түн ортасында әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер жалпы осы әңгіменің басын оқығалы менің ойымда сан тұрлы ойлар келіп жатыр ер адамға жалпы сенуге болады ма қалай ойлайсыздар өзінің некелі жары бола тұра ұлы мен қызы бола бала шағасы жалпы барлық отпасы түгел төрт көзі түгел бола тұра ер адам сонда қалай ғана өзінің жаңағы некелі жарына опастық жасайды өрімдей жас қыздар неге сіздер осындай Отпасылы еркектерге құмарсыздар мен мүлдем түсінбеймін иә және де ә, бұл жерде екі жақтан да күнә болып тұр ғой бұл жерде тек бір адамның күнәсін ғана қарастырмау керек менің ойымша ер адамның да қыздың да жалпы санасына құю керек Отпасылы еркекке жоламау керек одан кейін қыз баласы өзінің теңіне яғни тең теңімен тезек қабымен деген сөз бар ғой біреудің бақытын бұзып ешқашан да жаңағындай бақытты бола алмайсың жалпы бұл әңгіменің соңы қалай бітетінін білгілеріңіз келсе онда төмендегі сілтемеге өтіңіздер және де екі күннен кейін бұл әңгіменің толық нұсқасын бір вариантта шығаратын боламын сондықтан менің арнама тіркеліп алыңыздар қазақша контентті қолдап отырайық қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік